Хабарымызды жалғастырамыз. Облыс орталығына еліміздің түкпір-түкпірінен белсенді жастары жиналды. Бұған себеп жастар серпілісі республикалық форумы. Оған білімді, дарынды, белсенді азаматтары қатысып, озық идеяларын ортаға салды. Біздің түсірілім топ форумның салтанатында болды. Жастар ел болашағы хам қозғаушы күші. Арыстандай айбаты жолбарыстай қайратты олар мемлекет қарыштауына септігін тигізіп келеді. Қоғамда туындаған түйткерді қоян қолтық қарастырып шешу үшін Павлодарға жиналды. Онда еліміздің 9 өңіріне жастар орталықтарының өкілдері бас қосты. Жастар саясат аясына кем тұстар жоқ емес. Бұны шараға келген мәдениет және ақпарат министрлігінің өкілдері атап өтті. Негізгі бағыттар қазіргі кезде мынау жастар саясат саласындағы ол бәріне бірінші кезекте жастардың жұмыс бастылығын қамтамасыз ету. Бұл жалпы кез келген кезеңде қоғамда өткір мәселелердің бірі болып табылады. Бұл бағытта өздеріңізге мәлім барлық өңірлерде мысалы нақты мысал кететін болсаң жастар практикалық алғашқы жұмыс орны әртүрлі жастардың кәсіпкерлік бастамаларын қолдау бойынша жеңілдетілген несиелер. Тағы бір мәселе бұл жастарды тұрғын үймен қамтамасыз ету. Бұл да әлеуметтік тұрғыдағы ең өткір мәселелердің бірі болып табылады. Бұл бағытта, мәселен, 2019 жылдан бастап бірқатар өңірлерде, оның ішінде Павлодар облысында бұл бағдарлама қосылды. Жас мамандарға арналған жеңілдетілген ипотекалық несиелендіру тетігі жүзеге асырылып жатыр. Яғни бұндай мысалдар өте көп. Сондықтан да қазіргі кездегі енді қорыта айтатын болсақ, жастардың тарапынан, жастар ұйымдарының тарапынан, оның ішінде үкіметтік емес ұйымдар тарапынан бұл бағытта бір ақпараттық тұрғыда белсенділік керек. Өйткені қазіргі кездегі бір мәселелердің бірі жалпы аталған мемлекеттік қолдау шаралары бойынша жастардың ақпараттық деңгейіне әлі біздің көңіліміз толмай отыр. Жастар ресурстық орталықтары жастарға қолдау көрсететіні сөзсіз. Мемлекеттік саясатты қолда бағдарламаларды іске асуына аталған орталықтардың мамандары септігін тигізіп жүр. Тәжірибе алмасу алаңына айналған форум жұмысынан олар білімдерін толықтырып, ынтымақтастықта жұмыс жасауды ұйғарды. Осы форум аясында басқа өңірлермен де тәжірибе алмасу деген ойымыз бар. Егер өзіміздің өңір туралы айтатын болсақ, осы жақында жаңа ғимаратқа көшкен болатынбыз. Жыл соңына дейін біз бірнеше коворкинг негізінде комьюнити центр ашқымыз келіп отыр. Оның аясына жастарымызды тартып, түрлі форматтағы шара өткізіп, түрлі бастамаларын қолдап, және де түрлі жобаларды іске асыру деген мақсатымыз бар. Негізі осындай форумдардың пайдасы өте мол және бәріне тиеді деп ойлаймын. Жастар саясатында өзгерістер көп. Соларының бірі жастық шегінің 35 жасқа дейін ұлғайғаны. Бұл азаматтарға кең көкжиек ашып, еңбек етуге серпіліс беретіні хақ. Айта кетейік, елімізде жастар саны 5,7 миллионға жетті. Әйгерім Тоқпанқызы, Евгений Олейник, Ертіс ақпарат.